Аспаптың шығу тарихының өзінде де Қорқыт бабамызбен тікелей байланысты. 20 жасар Қорқыт бабамыз түс көреді. Түсінде оған періштелер келіп, аян береді. Қылшылдаған 40 жасында қайтыс болатындығы туралы айтылыптымыз. Содан бері қайда барса да, өңінде де, түсінде де осы Қорқытқа қазылып жатқан көрді көріп, қорыққан деседі. Содан кейін өмірді алдау мақсатында дәл осы аспапты ойлап тапқан деген деректер бар. Ал қазақ ұғымында қобыз тек музыкалық аспап емес, берісі бақсылыққа, арысы әулиелікке ұласатын, түбі тылсымға жалғасатын қасиетті күшке ие. Ардақты ағайын, қараңыздаршы, қобыздың өзіндік сарыны бар, ерекше үні бар. Осындай кең далада отырып, тыңдай бергін келет, тыңдай бергін келет. Өзіне елітіп, өзінің әлеміне кіргізіп, бір ерекше күш-қуат бойыңды билейді екен. Дәл қазір мен сондай әсерде тұрым. Ал хабарымыздың бүгінгі санында қобыздың тарихы мен жасалу жолын көрсетеміз. Жыраудың үлкен пірі Қорқыт ата баталған барлық бақсы асқан ата. Таңғылып жұрттың бәрін тұрады екен қобыз бен Қорқыт ата күй тартқанда. Деген ескі замандағы осы бір жыр еске түсіп отыр. Расымен, әлі күнге дейін күллі әлемді таңғалдырған қобыздың сыры беймәлім. Айтылар, аңыздар көп. Қобыз тарт, қобыз тартқан адам өлмейді деген сөзде жан бар дерсің. Қорқыт та, қобыз да өлген жоқ. Мәдениетімізбен бірге жасасып келеді. Қорқыт ата дастаны дегеніміз бүгін Францияда және Германияның Дрезден қаласында сақталып тұрған жыр бар. Әлі күнге дейін оригиналы және 12 мың жолдан тұратын ұйғыр халқының атақты жыры бар. Баба әл Қорқыт деген бізден басқа осы өзбек ұйғыр халықтарымен бөлек Қорқыт ата менен таласатын Әзірбайжан ұлты бар. Қобыз келді, Қойлыбай көзін ашты. Қалың ел тамашадан тас боп қатты. Бұл Мағжан Жұмабаевтың қазақ әдебиетіне үлкен көркемдік жаңалық ашқан Қойлыбайдың қобызы поэмасынан үзінді. Мистикалық аңыз әңгіме негізінде жазылған шығарма. Демек, Қорқыттан кейінде қобызды кие тұтқан жандар болған. Ілияс Жансүгіров атамыздың Молықбайдың қобызын да айтпасқа болмас. Бұдан біз нені білеміз? Біз қазір Талдықорған қаласындағы Ілияс Жансүгіров атындағы мәдени музейіндеміз. Мұнда Молықбай әулиенің өзінің ұстаған қобызы тұр. Әлі күнге дейін сақтаулы. Бұл қобызды Ілияс Жансүгіровтың музейінде тұрғанымен тікелей байланыстыра аламыз. Себебі ол кісі дүниеге келер сәтте анасы толғатқан кезде Молықбай әулие келіп осы қобызда ойнаған көрінеді. Сол кезде анасының толғағы жеңіл болып Ілияс атамыз дүниеге келген екен. Және бала Ілияс кішкентай кезінен бастап осы Молықбай атамыздың ата-ата қобызда ойнап берші деп сұраған деректер де кездеседі. Яғни бұл жерде сақталуының тұруының да өзіндік себебі мән мағынасы жатыр. Ал
Молықпай атамыздың осы қобысы, ол кісі өзі дүниеден өткеннен кейін соғыс кездерінде қиыншылық болған замандарда керегеде үлілі тұрған. Және ел күңіренген сәтте дәл осы қобыз өздігінен қоңыр үн шығарып сөйлеген көрінеді. Қызығы 1978 жылы түгел жанып кеткен үйде сандықтың ішінде ақ бәтеске оралған осы қобыз аман қалыпты. Әлі күнге дейін сөйлеуге жарап тұр. Соңғы рет 2017 жылы музейлер күнінде тартылған екен. Ал ұлт құндылығы хабарының бүгінгі санында біз көрерменге қыл қобызды жасап көрсетеміз, иә? Иә. Жақсы, онда кірісек. Бұл қобызды жасаудағы алғашқы кезең неден басталады? Алғашқы кезең ең бірінші ағаш таңдау. Ең басты да, және ең маңыздысы да. Ағаш дұрыс болмаған жағдайда қобыздың өзі уақыт келе дұрыс болмай, дауысы да өзгеріп, ағаштың өзі деформация болып кетеді. Сондықтан ағашына қатты мән береміз. Қарағаштан жасалады, қайыңнан, жидек ағашынан. Мінекей қазір қобыздың арнайы екі ала дейміз, размерін көлемі алып аламыз. Енді Ертай, қазіргі кезде жаңа заман, жаңа технологиялардың күннен күнге қарыштап келе жатқан кезеңі десек, артық айтпағандық, иә? Шебердің шебер болуы осы әртүрлі құрал саймандарымен, қол құрал саймандарымен жұмыс істей білуінде. Біз енді мұны қазір көне дәстүрмен жасаймыз, қазір қиып аламыз да. Бұрынғы заманда бұл сияқты енді қысатын атауыздар болмаған. Ол кезде ағаштан қысып отырып, осындай қолмен аяғына қойып отырып шапқан. Біз қазір дегенмен де осылай темір атауыздарға қысып, арнайы шапқылармен шабамыз. Бұл шоттар мінекей әртүрлі болады негізі. Көлеміне қарай ішін шабуға арналған, сыртына арналған, қол жетпейтін жерлерін шабуға арналған шоттар болады. Одан қалса мен қазіргі арналған стамескалар. Ресейден келген арнайы. Олардың жүздері кетпейді. Бір жасағанға маңызды өте. Оны шабамыз. Әр көлемін шығарып. Мына сызып отырған жаяғы сызбасы бойынша. Алып шығуымыз керек толықтай. Бізге белгілі дүкен бабамыз да дәл осы қобызды жасар кезде тау биігіндегі тоғайды аралаған екен. Бір жыл жүріп аршаны таңдағандығы туралы дерек бар. Біз қазақ әр шөптің, әр дарақтың қасиетін білген халықпыз. Жын пәлені жолатпайды деп аршан ардақтаймыз. Шайыры емдеп қарағайға қарайлаймыз. Аспапқа жақсы деп қайынға сүйінеміз. Жаңа айтып жатырмыз ғой, нар қобыз, қыл қобыз бар, сазген бар, әртүрлі түрлері бар. Енді осылардың жасалу жолындағы ерекшеліктерін қалай байқауға болады түрлерінде? Енді олардың нобайы да бөлек болады. Арнайы қолданатын ағаштар да бөлек болады. Мысалға нар қобызға қайыңнан жасай алмайсыз. Жасауға болады әрине, бірақ нар қобызға келмейді. Көлемі үлкен болады, бұдан балқарағайдан жасайды, болмаса үлкен қарағаштан жасайды. Сонда ол нар қобыздың өзі дауыс зор болу керек. Дауыс зор болу үшін оған жаңағы көлемді, ауқымды жаңағы ағаштың түрін қолданып, және терісінің өзі, мысалы түйенің терісінен тағып, сол жағынан айтуға болады. Мысалы түйенің терісі болмаса жаңағы қалың ағаштардан жасауға болады деп нар қобыз. Қыл қобыздың сол айырмашылықтары да сол. Қыл қобызға түйенің терісінен көбінесе тақпайды, ешкінің терісінен тағады. Біз бұны негізі мына жасап отқанымыз ерекше қылып жасаймыз. Өйткені біз мынадан арқардың терісінен тартып. Бұның ерекшелігі сода ма? Иә, тартып көрейік деп жатырмыз. Бұны енді шеберлердің ішінде мүмкін жасаған шығар, бірақ білмеймін, мен естіген емеспін. Арқардың терісінен қалай болады деп біз арнайы иіліп дайындап қойдық. Сосын ағаштың уақыт келе жарылып кету әдеті бар. Ол жаңағы ағашты дұрыс таңдамағаннан болады. Ағашты арнайы кептіріп, өзінің уақытына келтіріп, бекітіп әбден. Сосын барып шабады негізі. Әйтпесе, дайын емес ағаш арнайы осындай музыкалық аспаптарға жарамайды. Уақыт келе ол жарылып кетеді. Болмаса өзінің бір сырын береді міндетті түрде ол. Ағаш деген өзі сондай.
Ал сіз бұл ағаштарды қалай кептіресіз? Біз осыларды негізі қыс айларында кесіп аламыз. Жаз айларында да кесілетін ағаштар болады, бірақ оған көп күтім керек. Кебуіне ұзақ уақыт кетеді. Көп адамдар негізі білмейді оны. Бізде айтып, қыста ағашты іздеп, жан жақтан сұрап жүрсек, таңғалады, қыста ағашты деген емес деп. Ал қыр-сыры сонда жатырды. Қыста денесінде ағаш су болмайды ғой. Оның бәрі тамырына кетіп қалады жаны. Сол кезде денесі өте құрғақ, жаңа төмен деңгейде тұрады, судың деңгейі. Сол кезде кесіп алған ағаш тез кебеді. Біріншіден, екіншіден тез жарылмайды. Өзінің параметрларын сақтаса, жарылмайды. Қазір енді біз көлемін шығарып қалдық. Шапқысымен дұрыстап енді сызығына келтіріп. Қазақи дүниені қазақи тән мінезбен жасалмаса, ол дүние сапасыз болады. Ол дүниенің дәрежесі төмен болады деп ойлаймын. Енді мына ағаш қобыздың күшіне келіп қалған сияқты, иә? Иә. Қазір не істеу керекпіз? Қазір енді мына ішкі көлемін аламыз. Ішкі жаңағы тереңдігін шығаруымыз керек. Соған байланысты біз қазір енді шапқы дейді. Бұл көне дәстүрдің бірі, шапқымен шабады қобыздың негізі. Шабу процесі қанша уақыт алады? Шабу процесі 3 сағат уақыт алады. Қайнаған шабу кішкене жұмсақ болады. Қарағаш болса қатты ғой, енді оған бір күн уақыт кетеді. Қарағаш өте қатты, жаңағы бағынбайды, өзінің бағыты болады. Қайыңның да бағыты бар, бірақ қарағаштың бағыты бөлек. Сондықтан ол шабу әдісі де бөлек болады. Қымбатты көрермен, міне көрдіңіздер ма? Біз сіздер үшін, сіздерге көбірек ақпарат, мағлұмат болсын деп, арнайы күніңізді арнап осы қобыздың толықтай құрылымы, жасалу жолына тоқталып отырмыз. Қазір шабу процесі болады, одан кейін кезде сіздерге көрсетеміз. Бұл қобызда жаңағы арнайы шаблонмен уақыт несінің көлемін бақылап отырмаса, ағашты жаңағы өтіп кеткен жағдайда орнына келмейді ғой. Осылай біз әр уақытта өзінің көлемін бақылап сызып отырамыз шапқан сайын. Қазір ішкі тереңдігін ою процесін жасаймыз. Осылай қолмен сызып аламыз. Бұны көбінесе шаблонмен жасайды, біздікі жаттанды. Бір емес неше рет жасап жүргендіктен көз мөлшерімен білеміз. Алмайды. Ерік жігері мықты, батыл адамдар ғана бұл аспаптың киесін сезінеді. Қобыздың үні адамды билейді ғой. Бұны сөйлете білуді керек. Мен бұған, бұл маған бағыны болып, екемізден ортақ дүние шығу керек қой. Осы тарихи жерлерге міндет түрде ол қобызбен домбыра бірінші жүреді. Өйткені қазақтың төл аспабы, төл өнері қашанда қандай шаралар болсын бірге жүреді. Кесенінің ашылу салтанатында сол кезде ойнайын деп тұрған кезде қобыздың күрт ауа райының бұзылуына байланысты қобыздың сөйлемей қойған кезі. Дайындалып тұрмыз, қобыз мүлдем сөйлемейді. Ол қанша жерден тырыс, қанша жерден әрекет жасағанмен ол қобыздың сөйлемейді. Біз еш нәрсе қолымыздан шығара келмейміз. Қобызды даму деңгейіне шығарған кісі ол Ықылас Дүкенұлы. Ықылас Дүкенұлы одан кейін барып, кейінгі замандарда осы қобызды жақсы 20-шы ғасырда 1968 жылы оркестрға алып келіп, бір бақсылық шаманизмдегі бір соларға бір жабысып қалған есім сияқтыдан құтқарып, оны оркестрмен сахнаға шығарған екі қазақтың үлкен композитор кісілері бар. Қоңыратбаев есімді. Міне бұл кісілерді қазір кез келген ақпарат ресурстардан табуға болады. Себебі 20-шы ғасырда ескі сарқыншақтың орнын құрту, аққобыз дегеніміз бақсылықтың бір аспабы сияқты халықтың бір қорқытатын идеологиясынан алып шығып, бұны музыкалық аспап екеніне, халықтың мұңын жеткізетін, 20 ғасыр бойы қазақ халқының немесе көшпелі халықтың мұң зарын бойына сіңірген өте үлкен бір аспап ретінде осыны 20-шы ғасырда сахнаға алып келген сол екі кісіні ерекше айтуға болады. Қобызымыздың
ішін ойып, ішін тазалау процесі бітті, аяқталып. Бізде әрлеу процесі бар. Бізде әрлеу дейік, ойын салу, оның сұртқа бедерлерін кетіру, соған ағып кәсір. Шахтымызды болмау керек. Лақтаудың өзі бір жеке бұрындарында лақтау деген жаңа жылқының майымен сылап бетін әрлеп жаңа су сіңбейтін деп жасалған. Сонда бояған кезде бірнеше рет бояу керек па, әлде бір рет бояған жеткілікті? Шығамыз, жеткілікті ағаш өзіне керектісін сорып алады. Қалғанын жаңағы тазалаумен, полировкасымен тазалап жүреміз. Лақтау процесі 8 сағаттың ішінде осылай кеуіп шығады, кеуіп болды. Лақталып, тазаланып, терісін тағу әдісі бар. Қобыздың жаңағы бетіне ең бірінші процесс, және соңғы процестердің бірі терісін тағу. Бұл жерде қыл қобызға жаңа айтып өткенде ешкім терісін тағады. Болмаса жаңағы ботаның дейді, түйені жұқа болады, терісі кішкене қаттылау болады, жарылып кетпейді. Ал енді біз қазіргі таңда маған арқардың терісін салып көрейік деп отырмыз. Арқардың терісін ешкім салмаған, негізі әдіс көрейік деп отырмыз. Мінекей қымбатты көрермен, көрдіңіздер ме? Ұлт құндылығы хабарында ешкім салмаған арқардың терісін қобызға салып жасап сіздерге көрсетеміз. Бұл ең маңызды әрі қызықты кезең сияқты, соңғы кезең. Осыдан кейін біз қобыздың бір бедері пайда болды. Мысалы, енді бұл қобыз сөйлеуге дайындалып жатыр. Бұл енді осыған маңызды, енді терісін тағу әдісі маңызды. Дұрыс жатуы тәсілі. Екі жағы бірдей ұсталып, ешқай жерінің ауа кірмейтіндей болу керек. Сонда ғана жаңа бетінен дауыстар қағып жақсы беріледі. Оның бетін саға бір жағынан ашылып кетіп, не болмаса терінің бір жерінде дефекті болып жарылған болса, одан да дауыс шықпай қалады. Соған байланысты қазір міне тазалап, бетін теріге дайындаймыз. Жақсы. Былай белдеме салынады, мінекей осылай белдеме салынып тұр қазір. Белі? Бас тиегі дейді, міне бас тиегі салынып тұр қазір. Мойны? Иә, мойны. Кеудесі. Кеудесі де маңызды, мына екі шұңқырына тереңдігіне де байланысты, тереңнің қалыңдығына да байланысты. Ол қалың болып кетсе жаңағы дұрыс сөйлемей қалады. Мынау сияқты өзінің 1.5 сантиметр қалыңдықпен, не болмаса 1 сантиметр қалыңдықпен болады, кейде ағашқа байланысты. Тым қалың, тым жіңішке де болмау керек па сонда? Иә, тым жіңішке болса ол өте келе жарылып кетуі қаупі бар. Сондықтан осылай сөйлегенде де дауысына әсер етеді. Thank you.
қазір біз қылғобыздың терісін тағу әдісі. Бұның негізі екі түрі бар. Қайыстан тесіп отырып, мына чектерін бір-біріне қарай қарама-қарсы тартып отырып байлайтын түрі бар. Және осындай түрі бар, жаңағы чегемен ұстататын. Біз сол қазіргі сол әдіспен жасайық деп отырмыз, чегемен. Жойылып кетпеуіне үлесін қосып жүрген ұлтжанды азаматтарымыздың барына қуанамыз. Тек көңілге қаяу түсіріп қынжылтатын дүние бар. Қазақ атты текті халықтың аманатын ұрпаққа жеткізсем, үйретсем деген асқақ арманға қолдаудың жоқтығы. Асылымызды жоғалтпайық. Мінекей біздің қолымыздың соңына да келіп қалдық. Қазір міне осы қолымыздың сөйлеуіне ықпал ететін қылым. Санап отырып, бір жағына 6 саны, екінші жағына 80 саны саламыз. Ол дегеніміз дауыстың бір жоғары, бір төменгі дауыс беру үшін көрсетіледі. Мінекей қымбатты көрермен, өздеріңіз байқағандай, біз сіздерге бір күнімізді арнадық, қобыздың жасалу жолымен толықтай таныстырдық. Қазақ жұрты қобыздың үнінде қандай ерекшелік болса, оның пішіне де ерекше мән берген. Қасиетті аслаптың аққу пішіндес болуында да өзіндік мән мағынасы бар екен. Осы орайда академик Әлкей Марғұлан мұның себебін ежелгі қазақтардың дәл осы аққу құсты киелі санап, оны қастерлегендігімен байланыстырады. Және де осы құстың бейнесін өзінің татымы еткендігінде негізге алады. Ал ақиқаты аңыздан ажырай қоймаған қорқыт тұлғасына қатысты сұрақтар қаншалықты көп болса, қобыздың да адамзат баласына беймәлім сыры әлі де жетерлік. Ұлт құндылығы хабарының бүгінгі саны осымен тәмам. Келер аптада жүздескенше аман сау болыңыздар.